Сомали астанасы Могадишуде президент сарайы жанында жойқын жарылыс болып, 6 адам мерт болды. Ресми мәліметтерге сай, жангешті бомба салынған көліктің күлін көкке ұшырған. Құрбан болғандардың арасында президент күзетінің жауынгерлері бар. Тағы 10 адам жарақат алып, жақын жердегі қонақ үйдің ғимараты зақымданды. Дүйсенбіде президенттік сарайда Сомалиде болашақта өтетін сайлауға қатысты конференция болған еді. Алайда дүмпу кезінде жиын аяқталып, делегаттардың көбі сарайдан кетіп қалған.